بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله عن علي رضي الله عنه طرقه وفاطمة ليلا فقال ألا تصليان متفق عليه السلام عليكم قرمت اسمان باورلار اردقت اغاين حضرت علي رضي الله عنه نشتكن حديثتي تندردن бір күнінде түннің екісінде яки түннің үшінде Алла Расулы есікті қақты, сөйтіп Фатимаға екеуімізге сендер намазға тұрмайсыңдар ма деп сәл ашулы кейіппен осы сөзді айтты. Сонда мен о Алланың елшісі жандым құдірет күші қолында болған Алла Тағалаға ант етейін, егер Алла қаласа, бізді оятады ғой дейді, деп айттым дейді. Сонда Алла Расулы ешбір сөз сөйлеместен, ләммим деместен, оң қолын санына, дізесіне ұрды да, «Вәкәнәл инсану әктара шайын жәдәлә» Кәф сүресінің 54-ші аятын оқып шығып кетті дейді. Сонда Кәф сүресінің 54-ші аятында адам баласы көп нәрседе жанжалдасады, тартысады деген аятты оқыды да шығып кетті дейді. Демек, бұл жерде Хазіреті Али өзін ақтаумен әлек болып жатыр. Егер Алла Тағала қаласа бізді оятады ғой түнгі намазға деп. Ал пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бұл жерде түнгі тахаджуд намазына өзі тұрып, және өзінің туыстарын, бала шағасын, әхіл бәйтін осылай оятып жүреді. Намазға тұрындар. Өйткені тахаджуд намазынан артық намаз жоқ деп, Алла Расулы жалпы түнгі намазға осылай өзінің қыздарын, балдарын оятатын еді дейді. Құрметті бауырлар, біздерде бес уақыт намаздан кейінгі үлкен құлшылықтың бірі бұл тахаджуд намазы. Тахаджуд намазын түннің үштен екісінде тұрып оқығаннан кейін тек қана өзіміз ғана емес, өзіміздің әйелдеріміз, балаларымызды, қыздарымызды осы намазға тұрғызып, намаз оқытуды үйретуіміз қажет екен. Алла Тағала баршамызды өзіне лайықты құл, пайғамбарымызға лайықты үмбет болуды нәсіп етсін. Уа ахиру дауана, әл хамдулиллях.